Қазақстанның әуе тасымалы нарығында алғаш рет лоукостер пайда болады. Бұл ел ішінде арзан бағамен тасымалдайтын бюджеттік әуе компаниясы. Арзан болғандықтан мынау дәстүрлі жолаушылар қызметінен бас тартуға тура келеді. Қос қанатты көліктерде нендей қызметтер болмайды? Бүгін біз осы мәселені тексердік. Мен Жасын Біркенов, кеттік. Негізі бұл Embraer 190E2 атты ұшақ, анау Low-Cost әуе компаниясына тиесілі болатын қос қанатты көліктер ол Airbus моделінде болады. Десе де мен мынау қазір әуе көлігіне кіріп, сіздерге Low-Cost моделі қалай жұмыс істейтінін көрсетемін. Мысал ретінде. Air passengers per year. Біздің модельдің шетелдік лоукостерлерден аса айырмашылығы болмайды. Сол стандарттар бойынша жұмыс істейміз. Демек, ұшақ салонындағы орындар саны көбейеді. Орындар саны 180-ге дейін артады. Егер стандартты ұшақтарда 148 орындық болса, лоукост үшін қосымша 32 кресло орнатылма. Стандартты ұшақтардағы орындықтардың арасы орта есеппен 31-32 дюйм, ал лоукост модельдерінде 29 дюйм. Демек, арасы 15-20 пайызға қысқарады. Лоукост ұшақтарының тағы бір ерекшелігі сол, бұлардың орындықтарының ара қашықтығы тығыз орналасады. Егер де стандартты ұшақтарда бұл ара қашықтық шамамен 30-31 дюйм болса, бұл 79 сантиметрдей, ал лоукост модельдерде 15-20 пайызға қысқарады екен, бұл шамамен 74 сантиметрдей. Енді шетелдік лоукостерде қалай? Ара қашықты қысқарғаннан кейін орындықтар көбейеді, бірақ мынау орындық шалқаймайды. Ал жаңа қазақстандық лоукост компанияда бұл кресло шалқаятын болады деп сендіреді бізді әуе компанияның өкілі. Я летал на одной из лоукост компаний. Вот спинки не опрокидываются. Точно так же будет? No, our seats will recline. It will recline. На орын болсын мес, на орын болсын мес, на жерде болсын мес. О, на жерде отырсалай. Негізі лоукостың тағы бір ерекшелігі неде дейсіздер ғой? Бұл жерде отырғызу талабында белгіленген бір нақты орның болмайды. Кез келген бос орынға отыра саласың. Ал егерде терезенің маңында, я болмаса кіреберістің маңында отырамын десем, белгіленген бір нақты орын керек десең, онда қосымша ақша төлеуің керек. Нақты бір орындарды белгілеп алу үшін ол да ақылы болуы мүмкін бе? Иә, әрине, ол лоукост моделі, яғни, мысалы, екі адам бір отбасы келеді, екі адам құрылған. Келген кезде онлайн, жаңа интернет арқылы онлайн регистрация жасайды. Сол екі адамды ол бүкіл біреуін алдына, біреуін артына отырғызу мүмкін болады. Оны бірге отырғызу үшін сол жолаушылар қосымша ақша төлеуі қажет болады. Сол модель, лоукостың моделі осындай. Ақиқатын айту керек, лоукостың бизнес моделі қосымша төлем алудан құралған. Онлайн тіркелсең тегін, онлайн тіркелмесең әуежай тіркелу үшін тағы да ақша төлейсің. Өте дұрыс, өте дұрыс. Тек қана онлайн регистрация, онлайн тіркеу қажет болады. Лоукост әуе компания тегін болады. Ал мысалы әуежайға келіп тіркелсеңіз, ол сіз әуежайға қосымша, сол әуе компанияға қосымша ақша төлейсіз. Жүгіңді тапсырсаң да қалтаңнан тағы тиын шығарасың. Қосымша сосын багажы болатын болса, мысалы қазір уақытта 20 келіге дейін төлеусіз, ақсыз беріледі, бірақ заңнамаға өзгерістер енгізіліп жатыр. Багажсыз, багажмен келетін болса, ол қосымша ақша төлеуге мәжбүр болады. Сусап кеттің ғой. Сізге қандай көмек керек? Сәлеметсіз, мен бір сусап тұр едім, ішетін не бар? Ішетін апельсин, томат, алма шырыны бар және газдалған сусындар. Маған газдалмаған су әкеп беріңізші. Әрине, қазір әкелемін. Аға, рахмет күткен. Негізі бұл стандартты ұшақтарда осылай бортта тамақ береді, қажеттесең сусын береді.
Алокост тағы бір ерекшелігі сол, бұл жерде бортта тамақ берілмейді. Мен тегін берілмейді деп айтқым келіп тұр. Егер де су ішкің келсе, яумаса тамақ жегің келсе, қосымша ақша төледі, сатып ал. Міне, Локостың тағы бір ерекшелігі осы. Бортта тамақ бермеудегі сияқты ондайлар бола ма? Әрине, Локост моделі сондай. Билеттерді айтып өткенде онлайн сатып алады. Рейске регистрацияны тек қана әуежайдан жасамайды, тек онлайн жасайды. Бортта ешқандай тамақ берілмейді. Бұл бортта жолаушы тамақ ішкісі келетін болса, қосымша өзі сатып алып, қосымша ақшасын төлеп, сондай су алатын болса, тамақ алатын болса, қосымша төлейді. Түф, мұның бәрі ақылы ғой деп байбалам салуға асықпаңыз. Онлайн тіркеу жасасаңыз, ауыр жүк алмасаңыз, сосын борттағы тамақтан бас тартсаңыз, қалтаңыз еш шұқармайды. Есесіне лоукост билетінің құны нарықтағы бағадан әлдеқайда төмен болмақ. Билеттер құны қаншаға төмен дейді болжап отырсыздар? Біздің болжамымыз бойынша қазіргі уақыттағы бағамен салыстыратын болсақ, сол бағалар екі есе төмен дейді. Билеттердің бағасы сол 5000 теңгеден басталатын болады. Бірақ 5000 теңге ол кішкентай жақын бағыттарға болады. Бұл Алматы Астана енді 1200 км шақырым, үлкен шақырымдық. Сондықтан бағасы шамалы көбірек болады. Мысалы, Қарағанды мен Жезқазғанды алатын болсақ, қашықтығы шамалы аздау. Сондықтан бағасы мүмкін сол 5000 теңгеден басталатын болады. Ұшақтың өзінде жүргеннен кейін енді Embraer-дің ұшқышымен де тілдесуге мүмкіндік туып тұр. Ассалаумағалейкум. Оны жер тығыздау екен сізде. Тарлау екен е? Ыңғайлы. Сіздерге ыңғайлы, иә? Сонымен осы ұшақтардың ерекшелігі неде бұл? Ерекшелігі негізгі қазіргі келіп жатқан мына ұшағымыз қазіргі заманның талаптарына сай деп айтуға болады. Стоп. Сізге лоукост моделі қалай жұмыс істейтінін Embraer моделінде тек қана мысал ретінде көрсетіп отырғанымды еске саламын. Негізі ұшақты тізгінге алам деп ойламаппын. Мейлі ұшпасам да, бұл Embraer 190E2 ұшағы. Ал мынау лоукост компанияларында солардың есебінде болатын ұшақтар ол Airbus 320 модельді қосқанатты көліктер болады. Одан енді аса айырмашылығы жоқ дейді ұшқыштардың өздері. Біз білетін 320 моделімен ерекшелігі үлкен бе? Негізгі ондай көп айырмашылығы жоқ. Тек қана конструкция бойынша. Сонда бұл қос ұшақтың артықшылығы неде? Соңғы келген мына осы ұшақтың бойында мына ұшу барысын көбірек автоматтандыру. Біз көбіне бос болып бәрін көріп отырсақ, ұшақтың қалай ұшып келе жатқанына, қандай система жұмыс істеп жатқанына ыңғайлы болып келеді. Сонда сіздер тек қана бақылаумен айналысасыздар осы жерде? Жоғарыда. Бүйтіп алып осы жерде шайқалып отырасыздар да, кәнекей ұшақ ұша бер, мен бүйтіп бақылап отырамын деп шалқайып кеңге жайып. Қай уақытта қай нәрсені қарау бізге өзімізге осы жақта артық тұру алқы белгілі. Бір қызығы лоукост ұшақтары күніне бірнеше рейс жасауы әбден мүмкін. Рейстер арасындағы тұрақтар 30 минуттан аспайтын болады. Яғни әуежайға қонған әуе көлігі жарты сағаттық техникалық қызметтен кейін қайта ұшып кетеді. Егер қонып 30 минуттан қайта ұшып кетулеріңіз керек, бұл уақыт жеткілікті бола ма сіздерге дайындалып, ұшақты дайындауға негізі? Ұшақты дайындауға жеткілікті. Негізгі бұрын халықаралық ереже бойынша 40 минут негізі дайын болу мүмкіншілік бар. Бірақ біздер өзіміздің елімізде бір сағат беріліп, мына ұшақтың ішін тазарту, оған қайтадан тамақтың түрін салу, оны ауыстыру, соған уақыт кетеді. Бізге қайтадан өзімізге жағармай құйып, қайтадан программа соғу жарты сағат уақыт жетеді. Наурыз, сәуір айынан бастап 4 бағыт ашылатын болады. Алматыдан Астанаға, Алматыдан Көкшетауға, Алматыдан Ақтауға және қателеспесе Алматыдан Павлодарға. Ең басынан бастап, осы апрель, сәуірден бастап рейстер ашылады. Әзірге осы 4 бағыт қана? 4 бағыт қана, иә. Сосын сәуір, қазан айынан бастап, әрі қарай тағы да қосымша 4 бағыт ашылады. Ал 2022 жылға дейін тағы 15 ұшақ жолаушыларды арзан бағамен тасымалдайтын болады. Сайып келгенде лоукостың шарапатын көретін күн алыс емес.